Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау көрсетілмек. Қалалық қоғамдық кеңес отырысында мүгедектер, көпбалалы отбасылар мен қуғын сүргін құрбандары және тағы 9 санатқа жататын тұрғындарға әлеуметтік көмек қарастыру мәселесі сөз болды. Петропавл бойынша 9,5 мың адам аталған топ өкілдеріне жатады. Алдағы уақытта бұл жандарға фото суреттері бар арнайы карта табысталады. Осындай құжат берілген адам оның көмегімен кез келген автобуспен тегін қатынай алады. Бұл ретте жолаушы тасымалдаушылардың шығыны шахар бюджетінің есебінен өтелмек. В случае, если льготникам будет утеряна карта, либо повреждена. Автобус карталары азаматтарға тегін берілет. Бірақ, егер тұрғындар оны жоғалтып не сындырып алса, қайтадан жасату үшін өз қалталарынан ақша шығаруларына тура келеді. Автобус карталарын әзірлейтін серіктестікті анықтау үшін конкурс өткізілді. Сәуірдің 20-сы нәтижесі шығып, компания белгіленді. Картаны алу үшін 12 санатқа жататын адамдарға өтініш жазу қажет.